Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Haydır, nemesi kızır, nemesi kıdır. Özüne hikmet verilgen bilim iyesi, nemesi peygamber bolup mümkün bolgan kişi. Peygamberimiz kıdır deyip atalgan sebebin jürgen jerin gülgenip, köktep sala beretin erekşe kasiyetin болгандыктан айткан. Яны казактын кызырдарысын, куттарысын деген сөздөрдү осыдан алган болсо керек. Кызыр Куранда анык аты келмесе де, Кәп сүрөсүнүн аяттарында өзүбүздүн тарапыбыздан мериңге бөлөгөн жана де хикмет менен илим берген кулумуз деп анык эрекше атап өтөт. Осы хадисти Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayette Kızır'ın adı atalmasa da Peygamberimizin sahih hadislerine gelgende bu kişinin Kıdır ekenliği aytıladı. Bir de Musa aleyhisselam İsrail ırpaktarımen oturgan kezinde İsrail ırpaktarından bir kişiler ya Musa senden de bilimde hikmet iyesi adam var mı degende Musa aleyhisselam belki жок шаар деп жооп берди. Осы кезде Муса пайгамбарга вахий түсүп, эки өзеннин ортосунда кошулган жеринде бир киши менен кездешүүн айтады. Жана сол кишинин өзүнөн де билимди хикмет ээси экендигин эскертеди. Осы кезде Муса пайгамбар өзүнүн кызметчиси Юшак менен сол кісі Хидрмен кездесуге аттанып өтеді. Және жолда осындай керемет қызық оқиға болады. Өздерімен алып шыққан балығы кенеттен теңіздің жағасына келген кезде тіріліп, теңізге шөгіп, жүзіп кете береді. Міне осылайша екі теңіздің қосылған жерінде Хидр мен Муса пайғамбар кездесіп, ары қарай сапарға аттанып кетеді. Хидр сапарға аттанбастан алдын Муса пайгамбардан өзінен кейбір істерге сабыр етуін уәде етіп алады. Сонда Муса пайгамбар уәдесін беріп, ары қарай сапарларын жалғастырады. Ең бірінші кемеге мініп, Қыдыр сол жерде ерекше бір істі жасайды. Яғни сол кемені тесіп, Муса пайгамбар бұны түсінбей сөз айтып. Сонда Қыдыр бұл кемені тескен себебін олардың алдында егер кеме жүзіп кететін болса, алдарында қарақшылар бар кемені тартып алып қояды. Сондықтан егер бұлар осы сау кемемен сапарға шығатын болса, кемелерін тартып алып қоюы әбден мүмкін. Сондықтан да мен оларды осындай істен құтқаруға себепкер болдым. Сәне сонымен ары қарай танып кетеді. Және жолда Қыдыр мен Муса бір кішкентай баланы кездестіреді. Сонда Қыдыр алейхиссалам ол жас баланы өлтіріп қояды. Бұны түсінбеген Муса, неге ол жас баланы өлтірдің? Бәлкі қысас болса бір жөн деп сұрағанда, Қыдыр, бұл жерде де сен сабыр ете алмадың. Бұл баланы өлтіру себебім, өйткені бұл баланың ата-анасы мен мұсылман еді. Ертең өскен кезде ата-анасын діннен қайтарып, мұсылманшылықтан қайтарып, азар береме деген себеппен бұл баланы өлтірдім дейді. Және ары қарай аттанып кетеді. Және ең соңғы қызық тағы бір оқиға болады. Бір ауылға кіріп келген кезде ол адамның, ол ауылдың адамдары аса қонақжай емес екен. Муса мен Қыдыр олардан тамақ беріп, жылы үй сұрағанда кіргізбейді және тамақтандырмайды. Сонда Муса Хыдырдың құлағалы жатқан жарды барып түзеп жатқанын көрді. Егер сен қаласаң, ей Хыдыр, осы істеген ісің үшін, осы құлағалы жатқан жарды көтеріп қойған үшін ақы сұрасаң да болатын еді ғой дегенде, міне сен бұл жерде де сабыр ете алмадың дейді. Бұл жарды жай ғана
Мен калпына келтирип жаткан себебим бул эки жетим баланын үйү эле жана осы үйдүн үйүндүнүн астында осы балдардын акесинен калган казынасы бар эле. Жана үлкөйгөн кезде осы казынаны таппай калмаш үчүн өздөрүнүн мирас болуп калуу үчүн осы үйдү торгузуп берип кетип жатырмын. Жана ал эки баланын акеси Салихалы мумин кисилерден эле деп жооп берген экен. Мине сенин сабыр эте алмаган истериңдин астары осунда деп жооп берген экен кызырга. Кызыр Муса алейхиссалам. Жана Кыдыр алейхиссаламдын жаңы айтып өткөнүбүздөй, кээбир уламалар аны пайгамбар десе, кээбир уламалар анын хикмет берилген, үлкен илим берилген киши экендигин айтады. Жана да 4 мазхаб мужтахид уламалары жана да башка да факыйх уламалар, ислам уламалары Кыдыр алейхиссаламдын сол замандан бери жана ахиретке дейин тере болатындыгын жана тіпті кейбір салихалы кісілермен кейбір кісілермен де кездесу мүмкіндігі бар екендігін айтады. Уахри дауана, алхамдулиллахи раббиль алямин.